Мен Ақтау қаласы Марабаев атындағы 7-ші мектеп-лицейінің 6 сынып оқушысы Ажганов Мирон. Маған ұнайтын мамандық — программист. Программист мамандығы қазіргі заманда сұранысқа ие әрі жоғары деңгейде дамып келе жатқан салалардың бірі. Бұл мамандық көптеген тиімді жақтарымен ерекшеленеді, сонымен қатар қоғамға орасан пайда әкелді. Осы туралы толығырақ айтып өтейін. Программист мамандығының тиімді жақтары: бірінші, жоғары сұрасын және жұмыс мүмкіндіктер; екінші, жоғары жалақы; үшінші, жұмыс орны мен уақыты икемділік; төртінші, жаңашылдық және шығармашылық; бесінші, үздіксіз даму. Қоғамға пайдасы: бірінші, технологиялық прогрестің негізгі; екінші, экономиканы дамыту; үшінші, қоғамдық қауіпсіздік және ыңғайлық; төртінші, білім беру және ақпарат тарату; бесінші, жаңа мүмкіндіктер мен шешімдер.